Мен Сержан Еркінұлы. Бастадың ба? Мен Сержан Еркінұлымын. Мына кісі менің әкем. Былтыр Қытайдың шақыртуымен 2017 жылы 10 айдың 12 күні Қытайға шекарадан өткен. Содан қайтып әлемге оралған жоқ. Бұл кісі Қытайға кету себебі Қытайдағылардың әр 3 айда 2 айда бір рет келіп тұруым керек деуіне байланысты өткен болатын. Содан қайтып әлемге қайта алмай жатыр. Документін Қытай милициялары, Қытайдың сақшылары алып алған. Қытайдың сақшылары алып алуына байланысты қайта алмай жүр. Шешем болса, бұл кісі былтыр ашқазанына операция жасатып, әлі дұрыс сауығып жазылып кете алмай жүр. Осы семьяның асыраушысы осы әкем Еркін Ыдырышұлы болатын. Осы кісінің қайтадан келуіне, қайтадан отан құшағына оралуына, қайтадан отбасымызға қосылуына қол ұшын беріп, жәрдемдесулеріңізді өтінемін. Ол кісінің осы жақтағы алған куәлігі, ықтияр хаты мынау болатын. Осы Қазақстан Республикасының берген ықтияр хаты, шекарадан жүріп тұруға болады деп берген. Ал мынау осы ол кісінің Қытай Шымфінжіні. Бұл кісі Тола ауданы Күп ауылы Қоғарағай қыстағының тұрғыны. 2011 жылы осы атамекен Қазақстанымызға келгенбіз. Содан бері осы Қазақстанның да тұрып жатқанбыз. Мен Еркін Сержанұлы Қазақстанның азаматтығын алып алған Қазақстан азаматымын. Ал әкем сол ықтияр хатпен сол шекарадан өткен бетінде әлемге қайта алмай жүр. Осы кісінің қайтадан келуіне, қайтадан отбасымызға оралуына қол ұшын беріп, көмектесулеріңізді өтінемін.